Сәлем, сендермен мен Кони Стади. Бүгінгі видеода Work and Travel туралы өз ойларымды айтамын, және де бастан кешкендерімді айтып беремін, соңында Work and Travel мен баруға кеңес беремін бе деген сұраққа жауап беремін. Кеттік! Мен 3 ай бойы шетелде болдым, Work and Travel мен Америкада өз жазымды өткіздім. Бәрі қалай басталғанын айтып берейін. Осыдан бір жылдан астам уақыт бұрын маған әпкем Work and Travel туралы айтып, соған барайық деген ұсыныс тастады. Келістім, бірге барамыз дедік. Біз кейсетті таңдадық, яғни мен әпкем таңдады. Біз оған деген ешқандай шағымымыз жоқ, барлығы жақсы өтті. Сонда таңдасаңдар болады, я болмаса ТМО деген жер бар. Сонда таңдасаңдар болады, білмеймін. Менің ойымша барлығында шамамен бірдей қаражат кетеді деп ойлаймын. Солай біз өте көп документтер жинадық, және де ата-анамыздан қаражат төледік, тағы да біраз документтер жинадық, және де тағы да біраз қаражат төледік. Әрқайсының өзінің баратын жерлері бар екен. Енді 3 ай бойы болатын қаланы таңдайтын уақыт келді. Біз онда қыс айларында таңдадық, басындағы офферлерді, яғни ұсыныстарды жіберіп алдық. Сөйтіп бізге тек $13 жұмыстар қалған болатын. Сәл көңіліміз түсіп қалды, себебі негізінен $15-$20 болу қажет еді. Бізде $13 жарайды дедік. Сөйтіп керемет жер таңдайық дедік. Мұхиттың қасындағы, Майамидың қасындағы керемет қаланы таңдадық. Орландо қаласы, Флорида штатында. SeaWorld деген бізде парк болды, сонда жұмыс жасаймыз. Бұдан кейін бізде жұмыс берушілермен сұхбаттасу болды. Мен өте қатты қорықтым, себебі ағылшын тілі мен үшін қатты қорқынышты. Бірақтан 1-2 сұрақтар қойды, барлығына жауап бердік. Біз өттік, әпкем екеуміз қасымыздағылар да өтті, бірақ 1-2 адамдар өтпей қалған болатын, бірақ олар өте аз болды. Енді келесі кезең бізде виза алу болатын. Виза алу өте қорқынышты, ең қорқынышты сәттердің бірі болды. Сол кездерде де біраз құжаттар жинадық, тағы да біраз ақша төледік. Сондай кезеңдер өтіп жатты. Оған қоса сол кезде менде емтихандар болды, қорытындылар болды, шамамен көктемнің уақытында. Сонымен барлығына уақыт жеткізіп дайындалу қажет болды. Көп-көп дайындалдық, бір-бірімізге сұрақ қойып дайындалдық, сөйтіп ағылшын тілімізді осы Қазақстанның өзінде бастап дамыттық. Солай біздің визаға тапсыратын күніміз келді, бардық, кірдік. Қатты-қатты қорқтым мен, өмірімде олай қатты қорқпаған шығармын. Сөйтіп екеумізде визамызды алдық, қатты-қатты қуандық. Бізге 1-2 сұрақ қойды барлығына шамамен, бірақ өтпей қалғандар да болды, бірақтан олар да көп емес. Шамамен 95%-ы виза алды. Виза алып болғаннан кейін ұшаққа билет алдық, оған да қаражат кетті. Осылай Қазақстаннан Америкаға билет алам дегенше, бір жыл ішінде мен $3500 жұмсадым. Олардың барлығын әрине ата-анамыз төледі. Бір адамға шамамен $3500. Мен достарымнан да сұрадым, олар да шамамен $3000-$4000 кетті деп айтты. Сөйтіп ең алғашқы рет ұшаққа отырып, біз Америкаға ұштық, күшті. Сөйтіп өз қалымызға барған болатынбыз. Сөйтіп біз тұратын жер қонақ үй болып шықты. Біз олардың суреттерін көрдік, бірақ дәл сонда үлкен қонақ үй болады деп ойлаған жоқпыз. Бізге басында шамамен бір адамға 2 апта үшін $125 болады деп айтқан, бірақ біз ол жаққа барған кезде $250 деді. Жарайды дедік, себебі оның
біз басқа жерге ауысуымыз үшін оған құжаттар керек, уақыт қажет, оны табу қажет. Сөйтіп біз қалдық. Оның тағы бір себебі сол бір қонақ үйде барлық Work and Travel студенттері тұрады екен. Ол жер өте сенімді және де қауіпсіз болды. Қонақ үй болған соң барлық жағдай жасалды. Біз осында аптасына 2 апта үшін $250 төлеп, 3 ай бойы тұрдық. Енді жұмысымызға көшейік. Орландодағы Seaworld паркіндегі жұмыс болды. Менің позициям prep cook, яғни ас үйдің ішінде жүреді. Мені ең бірінші күні барған кезде үлкен фри тауық қуырғыш үлкен пештің қасына апарды. Сол жерде үш ай тұрдым. Я, ол өте физикалық ауыр жұмыс болды. Қораптар тасу қажет болды, және де сол ыстық пештің қасында тұру қажет болды. Соны алып жаңағы сататын жер бар ғой, соған апарып беру керек болды. Өте-өте қиын іс болды, бірақтан кейде қасымда бір адам болды, кейде жалғыз өзім қалып қойдым. Жалғыз өзім қалып қойған кездері өте қиын болды, бірақ екі адам істесе жалпы жақсы өтеді. Және де мейрамханамыз жабылғаннан кейін біз сол жерді тазалаймыз, мен пешті тазалаймын, бау жуамыз, сөйтіп қайтатынбыз. Және де бізге тегін түскі ас береді, және де асхананың ішінде болғаннан кейін сол жақта тамақ жей береміз. Бірақтан біздің барлық тамағымыз ол фастфуд болды, және де газдалған сусындар болды. Бұл өте-өте зиян болды. Соның кесірінен мен салмақ та қосып алдым. Дәл осылай айта беретін болса, оның негізі кемшіліктері осы жұмыс жағынан болды. Осылай аптасына 38-40 сағат жасап жүрген болатынбыз. Бұл өте аз. Шамамен 60 сағаттай болу қажет. Бірақ бізде ондай болмады ешқашан. Сөйтіп мен екінші жұмыс табу керек дедім, бірақ өте кеш ойландым. Бір ай өткеннен кейін іздеп бастадым. Және де жарты ай бойы оны іздедім. Өте көп өтініштер бердім. Және де өте көп жоқ деген жауаптар алдым. Сөйтіп менде де қана бір жарым ай қалған кезде бір жұмысқа тұрдым, ол да асханадағы жұмыс. Бірақтан бірінші жұмысыма қарағанда ол оңайырақ болды. Және де аптасына 12 сағат істедім, сағатына $12 төледі. Шамамен барлығын қосқанда мен бір аптада 50 сағаттай жасадым. Және тек осы екінші жұмыстың арқасында ғана мен ата-анамыз берген ақшаны ақтай алым деп ойлаймын. Себебі мен бастапқы бір айда өте-өте қатты қорықтым. Себебі ақшаны есептеген кезде бұл ақша жетпейді екенін көріп тұрмын мен. Сол үшін екінші жұмысты тезірек табылған дұрыс болады негізінен. Соңынан біз өте көп ақша үнемдедік, көп жұмыс жасауға тырыстық. Сосын бір қызық зат болды. Менің спонсорларым видео жарыс ұйымдастырды. Сол жерде мен жеңіп шықтым. Өзімнің видеомды жібердім, жеңіп шықтым. Соңынан $250 жеңіп алдым. Бұның өзі бізге жақсы көмек болды. Бірақ біз кей кезде білместікпен көп ақша төлеп қойған кездерімізде болды. Сол үшін барлығы баланс ұсталды. Тағы да бір сұрақ, мен барған Орландо қаласына баруға кеңес бересің ба? Менің ойымша жоспарыңа байланысты жаз бойы бір қалыпты жай өмір сүрін келсе, онда Орландо. Сол жақта демалатын жерлер өте көп, соларға барсаң болады. Я болмаса, Аляска деген сияқты көп жұмысы бар жерге барып жаз бойы тек жұмыс жасау, және де жаздың соңында бүкіл Американы өзін аралап шығу. Өз таңдауын мен екіншісін таңдаушы едім. Бірақтан бізде барлығы керемет болды. Ешқандай негізінен шағымым жоқ. Көп эмоциялар алдық, шетелді көрдік.
ағышынымызды дамыттық, сол жақта көптеген оттармен сөйлестік, дос болдық. Я, өте көп тәжірибелер жинадық, сол үшін мен бұл саяхатқа ешқандай жауабым жоқ, барығы жақсы өтті. Енді соңында осы Work and Travel-дан түйгендерімді айтайын. Оның ең біріншісі, мен қазіргі өз өмірімді қадірлей білдім. Яғни менің 3 ай бойы қазіргі өмірім тоқтап қалды. Яғни сабақ оқу, код жазу, проекттерге қатысу, эстетикалық жерлерге барып видео түсіру, оның барлығы менде тоқтап қалды. Менің шынайы өмірім 3 ай бойы тоқтап, басқа адамның өмірін сүргенде болдым. Бұл менің ойым. Ал басқалар болса, маған былай айтты. Алматыдағы өмірім, мен кетіп сол жақта қалғым келеді деген секілді. Яғни, әркімнің таңдауы әртүрлі, және де әртүрлі жағдайлар болады. Сол үшін өзіңнің сезімдеріне қарай шешімді өзің қабылдауын қажет. Ал менің шешімім осы болды Алматыдағы менің жақсы көретін өмірім. Және тағы бір нәрсе, мен адамдарды тани алатын қабілетке ие болдым. Себебі мен бұрын шешімімді айта алмайтын, я болмаса өзімнің ойым жеткізе алмайтын, тағы да басқалардың соңынан еріп кете беретін болатынмын, бірақтан ол жақтағы мен көрген түрлі адамдар маған көп нәрсені үйретті, яғни көп адамдарға сенуге болмайтынын, және де жалпы айтқанда бұл саяхат өмірлік тәжірибе болды. Енді ең соңғы сұрақ, Work and Travel-ға баруға кеңес беремін ба? Мен тағы да барамын ба? Жоқ. Не үшін екен жаңаған айттым. Және де осы саяхатың өте керемет өту үшін жаңағы мен айтқан барлық кеңестер көмектеседі деген ойдамын. Және де екінші жұмысыңды тездетіп тауып ал, сол саған жақсы көмек болады. Тағы да жұмысты, қаланы, саяхатты барлығын жақсылап ұйымдастыр. Барлығының жақсы өтетініне сенімді бол. Және де бұл жолда өте-өте көп сәтсіздіктер болуы мүмкін. Сол үшін мойыма бір нәрселер дұрыс болмай жатырса, жоқ, мен берілемін, қайтамын деген ой болмасын. Барлығы өз орнымен, барлығын өзің шешуге, өмірдің қиыншылықтарына қарсы келуге үйрен. Және де осы сау бол, мен барғын айтын деген ойдамын. Сендерге ұнаса комментарий жазып лайк басуларыңды сұраймын. Басқа да осы видеоларды қарандар, себебі солардың барығында мен осы Work and Travel туралы айтқан болатынмын. Сау бол, кездескенше.